Облысты қылмыстық істер жөндегі мамандандырылған ауданаралық сотының алды таңмен ғоршалды. Қалдаяқов көшесіндегі жол бөлігі жабылды. Сот залында ине шаншар орын жоқ. Сотталушылардың туыстары, адвокаттар мен тәртіп сақшыларына толды. 9 ай бұрын басталған сот мәресіне жетті. Мұнай ұрлап, кәсіпкерлерге қоқан лоққы көрсетті деп айыпталған 26 адамға үкім шықты. 4 ағайынды ұйымдасқан қылмыстық тобының серкесі Еркін Ізбасар 12 жылға сотталды. Оның қылмыстық жолмен тапқан бар мүлкі тәркіленеді. Мемлекеттік айыптаушы бұған дейін Еркін Ізбасарды 15 жылға соттауды сұраған болатын. Сотталушы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 13 бабы бойынша айыпталған еді. Путем частичного сложения наказания окончательный Ізбасар определить 12 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Еркін Жұмашұлы Ізбасар қылмыстық құқық бұзушылықты жасады деп танылды. 12 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Сотталушының жеке және қылмыстық жолмен тапқан барлық мүлкі тәркіленсін. Жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтесін. Жазаны өтеу уақыты 2016 жылдың 7 желтоқсанынан бастап есептелсін. Судьяның оқыған үкімімен қылмыстық топтың жетекшісі келіспет. Сот залында айқай шығарды. Судья үкім оқу кезінде тәртіпсіздікке жол берген Еркін Ізбасарды сот залына шығаруды бұйырғанымен ол орнында қалды. Бүгін 26 адамға сот үкімі оқылды. Алды 2 жылдан 11 жылға дейін жазаларын өтейді. Кейбіреулері бұрын сотталған. Рақымшылыққа іліккендер де бар. Бір сотталушы 2 жылға бас бостандығынан айырылып, рақымшылыққа іліккендіктен сот залынан босап шықты. Қолхатпен сотқа қатынап жүрген 5 адам сот залында қамауға алынды. Қылмыстық топтың мұнай ұрлығымен кедергісіз айналысуына жағдай жасаған топпен бірге әрекет еткен облыстық ішкі істер департаменті бастығының орынбасары Рахат Аханов 5 жыл 3 айға сотталды. Барлық мүлкі тәркіленіп, өмір бойына мемлекеттік органдарда лауазымды қызмет атқару құқығынан және полиция полковнигі атағынан айырылды. Ал Еркін Ізбасарды оң қолы болған Ауқат Қалиев 11 жылын қатаң тәртіптегі колонияда өтейді. Оның да бар мүлкі тәркіленеді. Сотталушылардың туыстары мен қорғаушылары сот үкіммен келіспейтіндерін мәлімдет. Әділдік жоқ деп айқайлаған олар жоғарғы сотқа шағымданбақ. Қазіргі тағылған айыптар бойынша өздеріңіз есіп оқым орса 8 бап бойынша оған үкім кесілді. Енді нақты қай бап өзгертілді, қай бап алынып тастады, оны жаңағы үкімді толық оқығаннан кейін айта аламыз. Алып тастаған баптары бар. Әртүрлі суммалар аталды, нақты сумма анықталған жоқ. Біздің пікірімізше нақты сумма сол қалпында анықталмай қалды. Менің білетінім, мен жаңағы сот зар сөзінде айтқан болатынмын, біздің қорғауымыздағы, менің қорғауымдағы Ізбасар және Қалиевке қатысты жаңағы әрбір ұрланған мұнайдың әрбір литрінен бір теңгеден ақша алып тұрды деген айып тағылды. Егер солай есептейтін болсақ, істе барлық тағылып отырған мұнайдың литрін есептесек, олардың алған суммасы 720 мың теңге болып шығады. Сонда осы істің құны 720 мың теңге. Менің есебімше. Еркін Ізбасардың анасы Мейрамхан Ізбасар да баласының кінәсіздігін сот басталғалы қайталаудан жаңылмады. Соттың әділ өтпегенін айтады. Енді жоғарғы сотқа шағымданбақшы. Үкімге ешқандай келіспеймін. Баламның кінәсі жоқ. Мен басынан бастап айтып келе жатырмын. Баяғыдан айтып келе жатырмын ғой, баламның кінәсі жоқ. Апелляцияға береміз. Айтып тұрмын ғой мен. Жақып Асанов айтып тұр ғой, соттың өтірігін әшкерелейміз, әділетін шығарамыз. Мен жоғарғы сотқа сенемін. Керек па? Мен оңға дейін барам. Қылмыстық іс облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында 1 жыл қаралды. 261 томнан тұрады. Іс бойынша сот былтыр 5 желтоқсанда басталып 7 айға созылды. Бүгінге дейін 155 сот отырысы өткен. 160-қа жуық куәгер тергелді. Атышулы қылмыстық іс туралы жұма күні тұжырымнан көре аласыздар. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.